Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Сәлден соң көретіндеріңіз. Қарағанды облысында жарықпен қамтамасыз етуші екі компанияның қарызы үшін бүтіндей бір аудан тұрғындары жапа шегіп отыр. Цифрлық Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру мемлекеттік органдарда толық қанды жүріп жатыр. Оқушыларды мектепке дайындаңыздар. Қарағандыда мектепке жол акциясы басталды. Ал енді осы жөнінде толығырақ. Қарағанды облысында жарықпен қамтамасыз етуші екі компанияның қарызы үшін бүтіндей бір аудан тұрғындары жапа шегіп отыр. Жаңарқа елді мекенінде электр қуаты жиі сөнетін болған. Халық жарықтың себепсіз әрі ескертусіз өшірілетін айтады. Жарық беруші компаниялардың арасындағы даудың ушыққаны сонша тіпті мәселені шешуге шенеуніктерде асықпай отыр. Сөздерінше, екі кәсіпкердің арасындағы берешек 80 миллионнан асқан. Екі түйе сүйкенсе, ортасында шыбын өледінің кебін кейген Жаңарқа ауылының халқы жарықпен қамтамасыз ететін екі бірдей компанияның пайдасынан гөрі зияны көпте башулы. Үйткені онсыз да сапасыз берілетін электр қуаты кенет ескертусіз сөнет дейді. Кесірінен көбінің техникасы да жанып кеткен. Жарық өшсе, тоңазытқыштағы азық-түлік жарамсыз болады деп жергілікті дүкен иелері де қапалы. Аптап ыстықта тағамдары бұзылатын кәсіпкерлер екі компанияның дауынан әбден шығынға баттық деп отыр. Бастысы, жұрт әкімдіктегілерден тұшымды жауап ала алмай отырғанын ашулы. Азық-түліктердегі балмұздықтарымыз, майларымыз, көп азық-түліктеріміз, сүт бар, бәрі бүлініп жатыр. Көптеген шығынға батып жатырқпыз. Біз енді жарыққа ай сайынғы төлемін қалдырмай уақытылы төлеудеміз. Сәкені компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне Қазэнерго орталығының берешегі осыдан 2 жыл бұрын пайда болған. 2016 жылы 46 миллион теңгені құраған қарыздың көлемі бүгінгі күнге дейін 2 есеге өсіпті. Жарықпен қамтамасыз етуші қос мекеменің қарызын шенеуніктер электр бағандарын тасымалдағанда жарықтың үстісіз жоғалып кеткенмен байланыстырады. Дегенмен мәселені шешуге қауқарсызбыз дейді. 2016 жылы қарыз 47 миллион теңгедей қарыз, сол қазір ай сайын бөлініп, жылдарға дейін төленеді 2016 жылы. Жергілікті билік өкілдері ұшыққан шуды тек бақылап отыраламыз деп қалды. Дегенмен жарық беруші компаниялардың кесірінен халық жарықсыз отырмасына серт берді. Ал мәселені бір жола шешу тек соттағылардың құзырында. Қазір бұл іске қатысты полиция бөлімінде істе қозғалыпты. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында биылғы жылдың 90 айында мал шаруашылығын бірдейлендіруді аяқтау жоспарланып отыр. Бұл туралы облыстық ветеринария басқармасының басшысы аппараттық жиында мәлімдеді. Сондай ақ кездесу барысында ветеринария саласындағы кадрлар тапшылығы туралы да айтылып кетті. Аймағымызда мал шаруашылығын бірдейлендіру бойынша белсенді түрде жұмыстар жасалуда. Жалпы бұл шараны 955 мың ірі қара бас малы өтеді. Бүгінгі таңда 500 мыңнан астамы тіркеуде тұрған көрінеді. Бұл жайында облыстық әкімдікте өткен жиында ветеринария басқармасының басшысы Қайырбек Тұрсынбеков мәлімдеді. Ағымдағы жылға бірдейлендіру жоспары ақпанда бекітіліп, көктемгі жиын жұмыстары барысымен мал бастарын бірдейлендіру жүргізу іс-шаралары басталды. Аудан қалалар жобасының тапсырмаларымен толығымен қамтамасыз етілді. 2018 жылдың 7 айы бойынша жоспарға сәйкес облыс бойынша ірі қара малдың 99% ұсақ түйе малдың 100% жылқы малдың 80% шошқа 100% түйе 100% бірдейлендірілді. Бұл тұрғыда облыс әкімі Ерлан Қошанов мал шаруашылығын бірдейлендіру жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Бірдейлендіру негізі өте маңызды мәселе. Бұдан дейін жеке сұраққа алып отырғанбыз. Мынау ветеринарлық қауіпсіздікті негізінің бірі осы бірдейлендіру. Солай ма қайырбек сәкім? Дәл солай. Бұл мәселе бойынша қалып жатқан аудандар жаңағы. Олар қазір келесі жарысымыққа қарасын салу керек. Жоспар барлығы орындалуға тиіс. Жылдың аяғына дейін
әкімдердің бұл мәселе тікелей бақылауында болуы керек. Сондай-ақ аймақ басшысы ветеринария саласындағы кадрлардың жетіспеушілігіне де баса назар аударды. Қазіргі кезде облысқа 121 маман тапшылығы бар. Облыс әкімі бұл мәселені шешу үшін ветеринария мен білім беру басқармалары күш-жігерлерін біріктіруге тиіс екенін атап өтті. Дұрыс деді, анализ жасаңыз да бірігіп, сіздер бір-бірін жаңа өмірде болмасаңыз. Бұл мәселені шешу керек. Бұл дәрігерлер мәселесін өзі шешіп жатырмыз, мұғалімдер мәселесін шешіп жатырмыз. Ал ветеринарлық мамандар, бұл қазір ең өтірік отырған осы мамандар. Кадрлардың тапшылығын Қарқаралы агротехникалық колледжі мен Абай атындағы көпсалалы колледж есебінен шешпекші. Сондай-ақ Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің түлектерін дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы тарту жоспарланған. Әжірқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Цифрлық Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру мемлекеттік органдарда толыққанды жүріп жатыр. Мемлекеттік сараптама мамандары осының нәтижесінде құжаттар бойынша жұмыс жасау мерзімі жылдамдай түскенін айтады. Бұл, яғни, бір терезе қағидасын қолдануды кеңейтеді. Ағымдағы жылдың мамыр айында кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын, солардың ішінде экологиялық кодекс те бар. Семинарға қатысушылар цифрлы технологияларды қолдану арқылы экологтар бірқатар артықшылықтарға ие болғандарын айтады. Бұл деген тапсырыс берушілермен онлайн хат алмасып, уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ жобалық сметалық құжаттарды қайтарудан және теріс сараптамалық қорытынды санының азаюына септігін тигізбек. Қоршаған ортаны қорғау саласында екі мемлекеттік қызметті біріктіру арқылы қоршаған ортаға эмиссия беру рұқсатымен мемлекеттік экологиялық сараптаманың қорытындысын беру енді бір терезе шеңберінде жүзеге асырылады. Мемлекеттік қызмет көрсету мерзімі 150 жұмыс күнінен 45 жұмыс күніне дейін қысқарды. Сондай-ақ барлық экология департаменті мен басқармаларға оқыту шаралары өткізілді. Бірыңғай порталдағы жаңартулармен жұмыс істеу үшін ескертпе орнатылған. Жиын барысында негізгі өндірістік қызметтердің нәтижелері де талқыланды. 2018 жылдың бірінші жарты жылдығында мемлекеттік бағдарламаға сәйкес жалпы құны 48,324 миллиард теңге болатын 55 бірлік жобалық сметалық құжаттама шығарылды. Сондай-ақ сараптама жүргізуге 159 өтініш келіп түсті. Оның 76% толық деп белгіленсе, қалған 23% қараусыз қайтарылды. Кездесу барысында инженерлік және инфрақұрылымдағы шешімдердің кемшіліктері талқыланды. Атап айтқанда, автокөлік жолдарын салуға және қайта жаңартуға арналған жобаларда құрылыс нормаларының талаптарға сәйкес бекітілмеген. Семинарға жергілікті атқарушы орган өкілдері, құрылысқа тапсырыс берушілер және жобалардың экологиялық бөлігінің әзірлеушілері қатысты. Ажырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында терроризмді насихаттап, содырлық әрекетке ашық шақырды деген күдікпен 21 жастағы азамат ұсталды. Оның тұрғылықты үйін тексеру барысында заттай айғақтар табылып тәркіленген. Аталмыш факт металлургтер шаһарында ұйымдастырылған алдын алу шара барысында анықталып отыр. Бүгінгі таңда сотқа дейінгі тергеу басталғандықтан тәртіп сақшылары іске қатысты басқа деректерді жария етпей отыр. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, тиісті сараптамалар тағайындалды, қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандыда республикалық мектепке жол акциясы басталды. Биыл акция тамыздың бірінен қыркүйектің 30-ына дейін жалғасады. Онда жағдайы төмен отбасылардағы мектеп оқушыларына
ата-анасыз және мүмкіндігі шектеулі балаларға жәрдем беріледі. Қажеттілік туындаған жандардың мұқтаждықтары облыстық білім басқармасының сайты мен сенім телефон арқылы қабылданады. Бүгін дәстүрлі мектепке жол акциясы басталды. Қалалық білім басқармасы бұл жолы аймағымыздағы 50 балаға көмек көрсетті. Нөмір 92-ші мектеп гимназиясында жақын маңдағы көп балалы және аз қамтылған отбасыларын балаларына оқу құралдары табысталды. Бұл сыйлықтар әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар үшін биылғы оқу жылында үлкен көмек болмақ. Әрбір ата-ана баласын жаңа оқу құралдарымен қамтамасыз етуді қалайды. Дегенмен оған бәрінің жағдайы көтере бермейді. Бүгінгі акцияға, яғни бізде бірнеше спонсорлар келіп отыр. Олар өздерінің балаларға деген сыйлықтары, яғни канцелярлық береді, және де сонымен бірге балаға ранец, рюкзактар беріледі, және де киімдер беріледі. Бүгінгі шараға біз жалпы 50 бала қамтып отырмыз. Бүгінгі шарада бұл арқашанда әрғарай жалғасын табады бір ай бойы. Табысталған сыйлықтарын ішінде қалам, дәптер, сурет дәптері сияқты оқу құралдары мен мектеп формасы, ақ жейде мен галстук бар. Ата-аналар осынау сыйлықтарға да риза. Тиісті оқушылардың бәрі қажетті заттарын кезегімен алады. Ал бүгінгі қайырымдылық шарасы көптеген отбасын қуанышқа бөледі. Анна Тимофеева үш балан тәрбиелеп отыр. Екеуі мектеп интернатында білім алса, кенжесі биыл мектеп табалдырығын аттамақшы. Балаға барлық қажетті заттарды алып беру оңай емес. Және бұл акция бірінші рет емес, жылда сапалы сыйлықтар беріледі, дейді Анна. Мектепке қажетті заттарды алу және бар баланы қамтамасыз ету қиындау. Біз осынау акцияны ұйымдастырғандарға алғысымызды айтамыз, қуаныштымыз. Бұл да болса бізге едәуір көмек болды. Әрбір атана баласының оқу құралдарының жеткілікті киімінің бүтін болуын қалайды. Бұл акцияда балалардың мектепке дайындалуына қажетін түгендеуге ықпал жасайды. Білім басқармасында азаматтардың өтініштерін жедел қарастыру үшін 34-34-13-34-36-45 телефон нөмірлері жұмыс жасайды. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданында еңбек ардагері Дәуітбай Қоспабаевты еске алу шарасы өтіп, ескерткіш тақтасы да орнатылды. Дәуітбай Қоспабаев осы ауданда білім бөлімінің басшысы қызметін атқарған. Жиынға жергілікті тұрғындар мен аудан басшысы Халел Мақсұтов қатысты. Дәуітбай Қоспабаев қарналған мемориалды тақта Қарқаралы ауданындағы білім бөлімінің ғимаратының қабырғасына орнатылды. Еңбек ардагері 1932 жылы Семей облысында дүниеге келген. Семей педагогикалық білім ордасының түлегі. Қызметтік мансабын қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі болып бастаған. Марқұм өмірінің соңғы 16 жылында Қарқаралы ауданындағы білім бөлімінің басшысы болып қызмет еткен. Адал қызмет үшін түрлі марапаттар мен медальдармен еңбек еленген. Дәуітбай Қоспабаев мырзаның өмірден озғанына биыл 7 жыл толды. Бүгінде азаматты жақындармен аталған елді мекеннің тұрғындары сағынышпен еске алды. Дәуітбай Қоспабаевұлы ауданның білім саласында көп жылдар басқарып, осы саланың нығаюына, өрлеп өркендеуіне қомақты үлес қосты. Білімді де білікті басшы бола білген. Еліне жасаған еңбегімен Дәуітбай Қоспабаевұлы жоғарғы мемлекеттік марапаттарға қол жеткізді. Дәуітбай әкеміз өнегелі істер отбасына да көріністерін тапты. Әкеміз Оразғали қызы Кәмила анамыз екеуі ұрпақтарын тәрбиелеп жеткізіп, сол ұрпақтары міне бүгін жерлестеріміз бірге осы жиынға қатысып отыр. Дана халқымызда өлі разы болмай тірі байымайды деген сөз бар. Аудан басшысы шара жастарды дұрыс тәрбиелеу мақсатында өткізіліп жатқандығын атап өтті. Сондай-ақ ол өз сөзін жақсы адамдардың есімі әрдайым жадымызда сақталу керек деп қортындылады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі уақытта туберкулез дертіне диагностика жасау үшін бір сағат қана уақыт жұмсалады. Ақ халаттылар мұндай мүмкіндікке джин эксперт атты жаңа ақпараттың арқасында қол жеткізді. Дәрігерлердің сөзінше спидке қарсы күрес орталығына әкелінген заманауи құрылғының көмегімен бүгінде кеселді анықтау жұмысы әлдеқайда жеңілдеген екен.
Джин эксперт жаңа аппаратының көмегімен бүгінде түберкілез дертіне диагностика жасау әлде қайда жеңілдеген екен. Себебі бұған дейін ауруды анықтау үшін адамдар көп уақыт жоғалтса, бүгінде диагноз қою үшін бір сағат жеткілікті. Ақ халаттылар бұл жұмыстарды адам қақырығына сараптама жасау арқылы жүзеге асырады. Еске сала кету керек, жаңа құрылғы бұл орталыққа өткен жылдың қараша айында орнатылған болатын. Жана құрылғы арқылы біз бүгінде ауруды бір сағаттың көлемінде анықтай аламыз. Диагноз тез қойылса, ол бізге үлкен көмек. Себебі дерт анықталған жағдайда тез арада алдын аламыз. Сондай-ақ бұл диагностикалық жұмыстар қарапайым түрде жүргізіледі. Нақтырақ айтсақ, адам қақырығынан сараптама алу арқылы диагноз қоямыз. Науқасқа жылдам диагноз қоюға байланысты аурудың да алдын алу жағы оңайға соғады дейді дәрігерлер. Естеріңізге сала кетейік, жыл сайын әлемде 2 миллиардқа жуық адамда түберкілез дерті анықталатын көрінеді. Сондай-ақ жылда осы дерттен 3 миллион адам көз жұмады. Ақ халаттылардың сөзінше, бұл ауруға көбіне иммундық дәрежесі төмен адамдар шалдығады екен. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.